Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен мен Гүлназ. Осы апта сіздердің назарларыңызға рустикалық картопты ұсынбақшымын. Рустикалық картоп ол картофель по-деревенски атымен танымал болып келеді. Ең алдымен бізге 6 дана картоп қажет. Картоптың сыртын ашмаймыз, қабығын алмаймыз, жақсылап жуып аламыз. Содан кейін видеода көріп тұрғандарыңызды ортасынан бөліп, видеодағыдай етіп кесеміз. Қалауларыңызша балғын сарымсақты алып езгіштен еземіз, немесе құрғақ сарымсақты да алуға да болады. Дәміне қарай тұз себеміз, дәм қосар, қара бұрыш, қызыл бұрыш және зәйтүн майын құямыз. Дәм қосарды өз қалауларыңызша қоссаңыздар да болады. Бұл жерде ең басты нақты ингредиенттер бізде қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұз және зәйтүн майы болып табылады. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Бізде май, бүкіл ингредиенттеріміз араласып, біздің картопымызға жағылуы қажет. Осы жерде пешімізді қосамыз, картоптарымызды пергаменттің үстіне қойып шығамыз. Видеодағыдай етіп 180 градуста 40-45 минут пісіреміз. Картоп дайын болды. Сыртында қабығының барлығы өзінен ашылып жатыр. Өте дәмді, сырты қытырлақ, іші жұмсақ болып шықты. Қалауларыңызша соус жасасаңыздар да болады. Мен ондай жасаған жоқпын. Менде майонез және кетчуп. Барлықтарыңызға ас болсын.